Жатыр миомасы, фибромиомасы, бұны қалай емдейміз, бұл не үшін пайда болады, соны бүгін талқылайтын боламыз. Сәлем қыз-келіншектер, менің есімім Шаңда Ақжаныс Мейрамбайқызы, мен акушер-гинеколог, косметолог, нутрициолог дәрігермін. Жалпы қараңыздар қыздар, негізі миома бізде бұл репродуктивный возрастағы әйелдердің көпшілігінде кездеседі, яғни ұрпақ өрбітіп бала туу жасындағы әйелдердің көбісінде. Яғни миома бұл бізде доброкачественное образование, яғни бұл қатерсіз ауру, яғни қатерліге ешқашанда айналмайды. Осыны біліп алыңыздар. Жалпы миоманың түрлері бар, бірнеше түрі бар. Қазір оның алдағы уақытта причина себептеріне, не үшін пайда болады, қандай рисктер әкелуі мүмкін, сол туралы талқылайтын боламыз. Жалпы миома ол біреу ғана болуы мүмкін, яғни единичный деп айтамыз, немесе бірнеше узелдар болуы мүмкін, множественный деп айтады, я. Сонымен қатар оның размерлері кішкентай, маленький, білінбейтін размерлерден гигантский, прям брюшной полости алып тұратын үлкен размерлерге дейін баруы мүмкін. Жалпы миоманың 3 түрі болады. Интрамуральный миома деп айтамыз, бұл жатырдың етті қабатына полностью өскен миоманы айтады. Жатырдың ішкі қабатында өсіп тұрған узелдері бар миоманы бізде субмукозный деп айтады. Сонымен қатар жатырдың сыртқы қабатында өсетін узелдерді субсерозный деп айтамыз, я. Сәйкесінше осы емі де, осының миоманың түріне де, миоманың қай жерде орналасқанына, оның размеріне, әйелдің жасына, әйелдің репродуктивтік планына сәйкес жүргізіледі. Не үшін болуы мүмкін? Миома көп жағдайларда белгісіз, нақты себебін ешкім айта алмайды, бірақ көп жағдайларда бұл наследственный болуы мүмкін, генетикалық түрде, гормондық бұзылыстарға байланысты пайда болуы мүмкін. Сонымен қатар D витаминінің жетіспеушілігінде және де комбинированный орально контрацептивы, коки қабылдайтын әйелдерде пайда болуы мүмкін, нездоровый образ жизни жүргізетін әйелдер, яғни алкоголь, пиво ішетін, темекі шегетін деген сияқты сондай факторлардың тоже әсерінен де пайда болуы мүмкін. Енді қараңыздар, осы себептер болуы мүмкін. Енді тактика лечения қалай болады? Жаңағы айтқандай, егер де миома, то есть миома негізі көп жағдайларда әйелдерде ешқандай да шағым тудырмауы да мүмкін. Себебі көп әйелдер оны өзінде миома бар екен білмейді. Кішкентай маленький размерлер болатын болса, шағымдар тудырмаса қандай да бір. Ал кейбір әйелдер УЗИ кезінде анықталуы мүмкін. Кейбір әйелдерде реально шағымдар тудыруы мүмкін, Енді ол қандай шағымдар? Сізде қан кетуі болуы мүмкін, обильный кровотечение болуы мүмкін. Соның нәтижесінде тяжелый анемияға алып келуі мүмкін, этикр цикл ұзарып бұзылуы мүмкін, әйелдерде. Дискомфорт болуы мүмкін, іштің ауруы болуы мүмкін, острый животтың белгілері болуы мүмкін. Яғни ол миоматозный узел некрозға айналуы мүмкін, немесе айналып кетуі мүмкін, перекрут деп аталады, Сондай кездерде әйелдерде острый симптомның белгілерін шақырады, острый живот, прям іш қатты ауырып, төменге қарай острый прям боль болуы мүмкін. Осындай симптомдар шақырған кезде ғана кейде анықталып жатады, Енді жүктілерде миома болатын болса, қалай болады ол? Жалпы жүктілерде миома негізі көтере береді. Миомамен, бірақ түріне байланысты, смотря жаңа интрамуральный және де субсерозный түрлерінде көтере береді. Ал субмукозный түрі бұл жатырдың ішкі қабатына орналасқандықтан, ол деген баланың бекуіне кедергі жасауы мүмкін, Сондықтан бұл жағдайларда тоже бесплодиеге келуі мүмкін. Бұл жағдайда егер әйел беременность планировать ететін болса, оны алып тастау қажет, Ал егер әйел жүкті болып қалатын болса, бірақ все равно миомасы бар болатын болса, ол 4-5 сантиметрге дейінгі размер болса, оған пока тиіспейді. Наблюдать етіп отырады. Егер үлкен размерлерге дейін 5-6 сантиметрден асып кететін үлкен размердегі миома жүктілік кезінде болатын болса, онда тактика арғарта басқаша шешіледі, Енді жүкті емес әйелдерде де солай миома. Получается, миоманы емдік тактикасы, ол сіздің жаңа мен айтқан репродуктивтік планыңызға, сіздің жасыңызға байланысты болады, Дәрілік препараттар тағайындалуы да мүмкін, тағайындалмауы да мүмкін. Сіздің шағымдарыңызға қарай. Егер сізде шағымдар болмаса, 5-6 сантиметрге дейін маленький размерлер болатын болса, ешқандай да бала жоспарламайтын болсаңыз, скорее всего, ол миомаға тиіспеуіміз мүмкін. Себебі ешқандай ем қолданбауы да мүмкін. Өйткені ол
климакс жасына келген кезде өзі кішірейіп кетіп қалуы мүмкін. Өйткені әйелдің ол кезде гормондық жаңағыдай несі угасать етіп қалады, соған байланысты. Ал егер әйелде қандай да бір шағым тудыратын болса, қан кету деген сияқты, кровотечение болатын болса, сильные боли болатын болса, ол кезде арнайы емдік, гормондық ем тағайындалуы мүмкін, немесе шөп дәрілер тағайындалуы мүмкін, Ал егер өте тяжелый жағдайларға келіп жатса, кей жағдайда операциялық көмекке жүгінуіміз мүмкін. Получается, бұл жерде ем жаңағыдай шағымдарына қарай, жасына қарай, миоманың размеріне қарай, әйелдің репродуктивтік планына қарай жүреді.